Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Еліміз алапаттан аман қалды. Екі бірдей террорлық акты бола жаздады. Әтеуір қырғынға жол берілмеді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері ланкестерді дер кезінде қолға түсірді. Жердің тұтастығы мен елдің амандығына жауапты сол комитетке 30 жыл. Аса жауапты қызметте жүргендерді бүгін мемлекет басшысы құттықтады. Органға жаңа міндет жүктелді. Сонымен комитетті қандай өзгеріс күтіп тұр? Қорған Қонысбайұлы сөз алады. Әнұранды айтылатын, алтын дәндаламыздың тұтастығына, елдің есендігіне жауапты ұлттық қауіпсіздік комитет деген аты дардай орган бар. Биыл сол органның құрылғанына 30 жыл. Баршаңызды ұлттық қауіпсіздік органдарының құрылғанына 30 жыл толуымен құттықтаймын. Бұл бүкіл еліміз үшін айтулы оқиға. Ұлттық қауіпсіздік жүйесі мемлекеттігіміздің басты тұғыры, сондай-ақ дербес дамуымыздың мызғымас тірегі. Комитеттің жұмысы елге көріне бермейді, талап сондай, бірақ олардың мойнындағы міндетмен арқалаған жүгі жеңіл емес. Комитет өкілдері тек жыл басынан бері экстремистік әрекеттерге қатысып, терроризм насихаттаған 42 адам ұстаған, екі бірдей террорлық актінің алдын алды, полициямен бірлесіп, бірқатар аса қауіпті қылмыстық топты құрықтады, бандиттік ұйымдардың 22 мүшесі тұтқындалды. Нәтижесінде 700-ге жуық қару-жарақ, 17 мыңнан астам оқ дәрі тәркіленді. Шекараны кесіп өтпек болған 7 мыңнан астам адам ұсталды. Жалпы құны 8 миллиард теңгеден астам валюта, алтын және өзге де тауардың заңсыз тасымалына жол берілмеді. Ұлттық қауіпсіздікті қорғау ісі көбінесе ел назарынан тыс жүргізіледі. Оны көпшілік біле бермейді. Дегенмен, сіздердің жұмыстарыңыздың мән маңызы айрықша. Шынайы патриотизм атау үшін емес, отан үшін елге адал қызмет етуден көрінеді. Әсіресе, сын сағатта отанға адал болу аса маңызды. Біз ел мүддесін қорғау жолында құрбан болған қаһармандарды ешқашан ұмытпаймыз. Олардың ерлік істері жұртқа жарияланбайды. Бірақ есімдері ұлттық қауіпсіздік қызметінің жылнамасына алтын әріппен жазылады. Комитет ардагерлеріне көп жылғы еңбегі үшін зор алғыс айтамын. Айналада геосаяси жағдай шиеленісіп тұр. Бұрын соңды болмаған санкциялық текетірес, гибридті қақтығыз, сөзсіз ұлттық қауіпсіздікке қатер төндіреді. Ал басты құндылық қай кезде де тұрақтылық болған. Елдің тыныштығы әманда бәрінен қымбат. Мұны әсіресе қыс басында қатты сезіндік. Қаңтардағы қасіретті күндерде комитеттің бірқатар басшыларының намыссыздығы мен сатқындығына қарамастан көптеген офицерлеріміз өз анттарына адал болып, батыл әрекет етті, нағыз ерлік көрсетті. Өзге елдерде жуырда болған ауқымды қақтығыстар тұрақтылық болмай, орнықты даму мүмкін емес екен тағы бір көрсетті. Ұлттық қауіпсіздік мықты болса, мемлекет те мықты. Қауіп қай кезде де болады, сол үшін үздіксіз даму керек, айналаны жіті бағу керек. Жұмысын жаңғырту үшін комитетте өзгеріс болады, мемлекет басшысы мамырда тиісті жарлыққа қол қойған еді. Для успешной реализации всех преобразований. Өзгерістердің бәрін табысты жүзеге асыру үшін бізге кез келген қауіпке тиімді қарсы тұра алатын заманауи арнаулы қызмет керек. Ұлттық қауіпсіздік органдары ұлттық мүдделерді қорғауда және күшейіп келе жатқан заманауи сын-қатерлерге қарсы күресте алдыңғы шепте болады. Сондықтан аналитикалық және ақпараттық барлау жұмыстарына баса мән бере отырып, проблемаларды бастапқы сатысында жою қажет. Қазақстан жаһандық және өңірлік қауіпсіздікті нығайтуға бағытталған теңгерімді әрі сындарлы сыртқы саясат жүргізеді. Сондықтан еліміздің одақтасы және стратегиялық серіктесі болып саналатын мемлекеттермен арадағы табысты ынтымақтастықты арнаулы қызмет саласы бойынша дамыту өте маңызды. Қауіпсіздік саласындағы стратегиялық мақсаттарды жүзеге асыру кезінде азаматтар құқығының тапталуына және елімізде іскерлік климаттың бұзылуына жол беруге мүлде болмайды. Арнаулы органда қызмет ететіндер жан жақты сан қырлы білім иесі болуға тиіс.
комитет өкілдері кез келген жағдайда терең зерттеу жүргізіп, салмақтары парасатты шешім қабылдай білу керек. Мемлекет басшысы осыны талап етті. Сол талаптан комитетті өзгерту туралы шешім қабылданып отыр. Ал ең басты талап комитет өкілдері мемлекет мүддесін бәрінен жоғары қоюы қажет. Өйткені олардың артында мұқым ел тұр. Қорған Қонысбайұлы, Рыстанбек Оспанов, Ернар Нысанбай, Президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Шығыс Қазақстан облысының аумағында Нұрлан Мәсімов ұсталды. Ол жалған құжатпен Ресей Федерациясына өтуге әрекет жасаған. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің баспасөз қызметі хабарлады. Павлодар облысы полиция департаментінің экс-бастығы аса ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған үшін іздеуде болған еді. Ашық бағдарламасы тақырыбын жауып едік, қайта ашатын түріміз бар. Өткен тәулікте коронавирус жұқтырғандар саны ел бойынша 800-ден асты. Ауруға шалдыққандар Алматыда көп. Өзге аймақтардағы ахуал қандай? Айдана Сүйенбай айтсын. Тәуір болдық па дегенде тәш тажалы қаһарына қайта мінді. Ауруға шалдыққандар саны тәулігіне 850-ге жете қабыл. Пессимистік тізімді Алматы бастап тұр. Бір күнде 280 науқас тіркелсе, Нұр-Сұлтанда бұл көрсеткіш 100 адамға аз. Шымкентте 87, Алматы облысында 67, Жамбылда ковидке шалдыққандар саны 35 болса, ең төменгі көрсеткіш Ақтөбе облысында 24 сағатта 3 адам ковид жұқтырған. Соның 80%-дан астамы вакцина алмаған, не болмаса ревакцинациядан өтпеген азаматтарға келіп отыр. Біз оны ПЦР-тест анықтамасын алып болғаннан кейін азаматқа хабарлаған кезде біз кәдімгідей сұрақ қоямыз. Сіз вакцина алып бедіңіз, қашан өттіңіз ревакцинация? Барлығының жауабы алмаған, сонымен қатар ревакцинациядан өтпеген. Енді неге сіз ревакцинациядан өткен жоқсыз деген сұрақты міндетті түрде біз қойып жатырмыз. Пандемия бітті деп ойладық. Қоғам тарапынан жауапкершіліктің төмендігін жоққа шығармаймыз. Тойғалауды қойып, ойғалауға қанша шақырғанымызбен бастапқа әдетке қайта басыппыз. Мерекелік шаралардың қарасы көбейгенін министрлік өкілдері жасырмайды. Сауалнамаға қатысқандардың дені ковидті тойдан жұқтырғандарын айтыпты. Пандемия келмеске кетті деген қоғамда жаңсақ пікір бар. Барам тойға. Неліктен? Неліктен қызық көрін келеді. Қазір енді масочный режим алып тастады деп тұр, сондықтан нетіп жатырмыз, енді сонда да қорқақтаймын. Салдарынан Алматы қызыл аймаққа қайта кірудің алдында тұр. Бұл нені білдіреді? Егер алдағы бір апта бойы өңірде вирус жұқтырғандар саны күніге 50 адамнан асып отырса, қатаң карантиндік шаралар қайтып келеді. Яки баяғыша бәріміз қызыл, жасыл, көк болып бөлініп, ашық мобильді қосымшасын қолданысқа қайтып енгіземіз. Маскада міндеттеледі. Тығырықтан шығудың төте жолы вакцина. Сол себепті ревакцинациядан өту керек. Ешқандай кедергі жоқ. Вакцина тапшылығы елімізде жоқ. Бүгінгі күні отандық Қазвак вакцинасы, қытайлық Синофарм компаниясының Верасел вакцинасы, Файзер вакцинасы елімізде жеткілікті. Айтпақшы, әупірімдеп тәш тажалмен күресіп жүргенімізде маймыл шешегі де алқымнан алып тұр. Жау жоқ деме жарасында әдегенде көршілгі де жетіп келді. Еуропа елдеріне саяхаттап барып, вирус жұқтырып қайтқан Ресей азаматы қазір оқшауланды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы дабыл қақты, шұғыл түрде төтенші жағдай комитетінің отырысы өтеді. On monkeypox. Маймыл шешегін жұқтырғандардың саны 9200-ге жетті. Аурудың таралуы ушығып барады. Осыған орай дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы төтенше жағдай комитетінің отырысын келесі аптада өткізеді. Онда дертпен күрес бойынша тиімді шаралар мен кеңестер ұсынылады. Жә, кеңес берілер шарада қабылданар. Алайда айналып келгенде сақтанған ғана аурудың алдын алар. Сонымен маймыл шешегі қалай жұғады? Ал белгілеріне келсе, ковидке келіңкірейді. Температураның көтерілуі, дененің қалтырауы, әлсіздік пен бас ауруы. Ерекшелігі денеде бөртпелер пайда болады, бұл да ойда болады. Айдана Сүйенбай, Мұрат Әріпханов, хабар 24. Елімізде жыл басынан жұмыссыз қалған 60 мыңға жуық адам әлеуметтік төлем алды. Оның 50 мыңына биыл төлем алғаш рет тағайындалды. Мұндай жәрдемақы жұмыстан қай себеппен босатылғанына қарамай тегіс беріледі. Заңнамаға сәйкес жұмыссыз қалған қызметкер міндетті әлеуметтік сақтандыру қорынан бір айдан 6 айға дейін, демек жұмыс тапқанша төлем алуға құқылы. Сомасы қызметкер жоғалтқан табыстың 40%-ына тең. Азамат егов.кз порталы немесе электрондық еңбек биржасы арқылы жұмыссыз ретінде тіркелу қажет.
Қазақстанда 50-ден астам адам 440 миллиард тенгені елден заңсыз шығаруға қатысты күдік көрініп, қылмыстық іс қозғалды. Одан өзге тағы 271 миллиард тенгені аудару бойынша банк операциялары тексеріліп жатыр. Ел үкіметінің баспасөз қызметі шетелге заңсыз шығарылған қаржыны қайтару жөніндегі жұмыстардың нәтижесін жариялады. Бұл іспен елімізде ақпан айынан бері арнайы комиссия айналысуда. Кейінгі 3 жылда елден шығарылған қаржы жөнінде ақпарат жиналды. Бірнеше салық тексерілуі жүргізілді. Бұл мәліметтің барлығы қаржы мониторингі агенттігіне берілді. Қазақстанның ұлттық қорының активтері маусымда 2 миллиард долларға қысқарды. Бұл акция бағасының төмендеуіне, доллардың нығаюына және республикалық бюджетке трансферттердің бөлінуіне байланысты деп түсіндірді ұлттық банкте. Инфляцияға қарсы күресте көптеген елдердің орталық банктері соңғы 20 жылда болмаған ең үлкен ставкаларға көшкен. Сонымен қатар, америкалық доллардың нығаюы себебінен алтын арзандады. Трансферттерге келетін болсақ, өткен айда республикалық бюджетке шамамен 580 миллиард теңге қайта бағытталды. Қазір ұлттық қор шотында 52 миллиард доллар бар. Қазақтың ағартушы ғалымы, ақын көрнекті қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына дайындық қызу. Алматыда ғалымға ескерткіш орнату жоспарланған. Шығармаларының 12 томдық жинағы басылымға дайын. ЮНЕСКО штаб-пәтерінде және Түрксой аясында іс-шараларды өткізу кестесі белгіленді. Дайындық жұмыстарын пысықтау мақсатында бүгін мемлекеттік комиссияның отырысы өтті. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Ахмет Байтұрсынұлының мұрасын насихаттауға бағытталған халықаралық, республикалық, өңірлік іс-шараларды жыл соңына дейін жоғары деңгейде өткізу қажеттігін айтты. Әлемдегі әйелдердің мәселесі Қытайдың Далян қаласында өткен форумға өзек болды. Жиында әйелдерді дамыту бойынша бірлескен жұмыс нәтижелері талқыланды. Форум Қытай мен Орталық Азия елдер арасындағы дипломатиялық қатынастардың орнағанына 30 жыл толуына арналды. Оған Қытайдан Орталық Азияның 5 елінен 200-ден астам делегат және Шанхай ынтымақтастық ұйымының өкілдері қатысты. Жиыннан біздің елде тыс қалған жоқ, президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның төрайымы, президент әкімшілігі басшысының орынбасары Аида Балаева онлайн қатысты. Эти обязательства мы взяли на себя. Бұл міндеттемелерді біз өзімізге 1995 жылы Бейжің іс-қимыл платформасына қол қою. Сондай-ақ 1998 жылы әйелдерге қатысты кемсітушіліктің барлық нысандарын жою туралы конвенцияны ратификациялау арқылы алған болатынбыз. Елорда әуежайында 15 шілдеден бастап жөндеу жұмыстары басталады. Осыған байланысты ұшу алаңының жұмыс кестесі уақытша өзгереді. Сәйкесінше кейбір әуе бағыттарының уақыты кейінге шегерілуі мүмкін. Алдын ала сатып алған билеттерін тапсырамын деушілерге айыппұл мен өсімпұл салынбайды. Бұл туралы Назарбаев халықаралық әуежай басқармасы төрағасының орынбасары Ерғазы Жолдасов айтты. Жөндеуге 280 миллион теңге бөлінген. Бүгінгі таңда жасалатын жұмыстардың 70% жасалды. Сол 30% ұшып қону алаңында. Ұшып қону алаңындағы 30% осы 15 июльден бастап сол августтың 8-ге дейін бітіруіміз керек. Сол аралықта ұшып қонатын жағы барлық рейстердің кестелері жасалған. Әуе компаниялардың бәрі біледі. Және де ол 100 күн бұрын белгілі болған. Еліміздегі коммуналдық кәсіпорындардың 95% шығынға батып жұмыс істеп жатыр. Аталған салада еңбек етіп жатқан шығыс қазақстандық мамандар осындай пікірге. Соңғы жылдары қабылданған монополияға қарсы заң жағдайды одан сайын ушықтырып жіберген. Сондықтан бұған бүгін назар аудармаса, кейін тым кеш болуы мүмкін дейді сарапшылар. Риддер қаласындағы Лениногорск жылу су арнасы мекемесі қазір үлкен қиындықтарға тап болып отыр. Шағын шахар Риддерде 48 мың адам тұрады. Коммуналдық мәселесі әбден ошығып тұрған қалалардың бірі. Мәселен, мұндағы Лениногорск жылу су арнасы мекемесі банкрот болуға шақ қалыпты. Басшысы Александр Поповтың айтуынша, монополияға қарсы қабылданған жаңа заң істі кері кетіріп отыр. Бұл бүкіл елге ортақ проблема. Петропавловская упала труба.
Жақында Петропавлдағы жылу орталығында ұзын мұржа құлады. Не себеп болды деп ойлайсыздар? Оған директор де, бас инженер де кінәлі емес. Ол қаражаттың жетіспеуіне құлады. Өйткені барлығы тек тариф тиімділігі туралы ғана ойлайды. Кәсіпорынның мұндай күйге душар болуына не себеп? Оған ешкім бас қатырмайды. Тек тарифті төмендете беру кез келген коммуналдық мекеменің түбіне жетеді, дейді маман. Лениногорск жылу су арнасы 23 жылдан бері қаладағы екі үлкен ауданға қызмет ұсынып келеді. Жұмыстарында айтарлықтай олқылық болмаған алайда қазір жағдай мәз емес. Қарыз 240 миллион теңгеге жетті. Өйткені көмір жылына бірнеше рет қымбаттайды. Ал оған сәйкес тарифті тек бір-ақ рет өзгертуге болады. Электр энергиясы да удай, бірақ ол стратегиялық тауарға жатпайды. Тариф алдын ала 5 жылға бекітіледі. Ал айналадағы баға сол уақытта бірнеше есеге өседі. Осындай жағдайда жұмысшылардың жалақысын өсіру тіпті мүмкін емес, дейді кәсіпорын басшылығы. Ну, у нас зарплата в среднем 80-90 тысяч. Орташа жалақымыз 80-90 мың теңге. Жұмысшылар тоқтамайды. Қазір міне қысқа дайындық жүріп жатыр. Жөндеу көп, ал жұмыс қолы аз. Ирина Петрова осында слесар болып істейді. Оған жалақысынан көрі мекеменің тығырыққа тиіліп тұрғаны жанына батады. Егер кәсіпорын жабылса, тұрғындар не болмақ, дейді ол. Егер кәсіпорын жабылса, сұмдықтың көкесі сонда болады. Мұнда қаншама жұрт бар. Тіпті қарттар үйі ауруханасында әлеуметтік нысандар тұр. Соның барлығы жылусыз, сусыз қалады ғой. Заң тұрғындардың да, оларға қызмет көрсетіп отырған мекемелердің де жағдайын қамту тиістейді мұндағылар. Стратегиялық маңызды коммуналдық орындар мемлекет тарапынан бірде-бір көмекте алмайды деп налған қызметкерлер заң қайта қаралса деген үмітте. Бұл сұрақ мәжіліс деңгейінде көтерілу керек деп есептеймін. Жағдайды қайтсек ушықтырмаймыз. Соны ойлау керек біз. Яғни тұрғындарға залал тимейтін дегенмен коммуналдық қызмет ұсынушыларды да тақырға отырғызбайтын бір мәмілеге келу қажет. Тарифті өсіру халықтың қалтасына салмақ түсіреді. Сонысымен де шетін сұрақ. Дегенмен коммуналдық мекемелердің сапалы әрі үздіксіз қызметі қала үшін аса маңызды. Енді бұл екі мәселеде өгізде өлмейтін арба да сынбайтын шешім қабылдау мүмкін бе? Ол жағы әзірге белгісіз. Эльмира Ахметова, Жер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Ақмола облысындағы 24 елді мекенді ауыз сумен қамтамасыз ету үшін 100 миллион теңге бөлініп, сметалық құжаттары әзіреніп жатыр. Бұл мәселені Аманат партиясы бақылауға алған. Қазір саяси бірлестік өкілдері аймақтарды аралап, мемлекет қаражатына жүзеге асырылып жатқан жобалардың барысымен танысып жүр. Солардың бірі Сандықтау ауданының орталығы Балқашина ауылындағы стадион құрылысы. Іргетасы 82-ші жылы қаланған спорт нысаны осы уақыт аралығында бірде-бір жөндеу көрмеген. Футбол, волейбол және баскетбол алаңдары жаңартылып, жеңіл атлетикамен шұғылдануға жағдай жасалады. Құрылыс барысымен танысқан соң мәжіліс депутаты Асқарбек Үйсінбаев өңір тұрғындарымен жүздесті. Жалпы Ақмола облысының 6 ауданындағы 13 елді мекен халқымен кездесіп, бірқатар кәсіпорын мен әлеуметтік мекемелердің жұмысымен танысты. Оның айтуынша, ақмолалықтар үшін қазір ауыз су күрделі мәселенің бірі. Су мәселесі бойынша парламентте біз парламенттік сағат өткіздік. Онда осы Ақмола бойынша 14-6 миллиард керегін мен оған түсіндіріп айттық. 24 елді мекен бар. 14565 адам тұрып жатыр. Олардың техникасы жоқ, істейтін, сондықтан әлсін-әлсін сусыз қалып отыр. Осы мәселені өтіп, күрделі мәселенің біреуі, биыл 100 миллион берді, қалғанын енді жылы береміз деп отырмыз. Енді ол проекті бойынша ол да шешімін тапса, ол да үлкен нұр үстіне нұр. Алматыдағы қарғалы су жинағышының құрылысы осы жылдың соңына дейін аяқталады. Бұл Наурызбай ауданының тұрғындары асыға күтіп отырған жоба. Ол жайында бүгін Аманат партиясы Алматы қалалық филиалының саяси кеңес бюросымен Алматы қаласы мәслихатындағы депутаттық фракциясының кеңейтілген отырысында айтылды. Наурызбай ауданында 150 мыңнан астам тұрғын бар, біразы судан таршылық көріп келеді. Енді қарғалы су жинағышы іске қосылса, 35 мыңнан астам адам таза ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ биыл Ақсай өзенінде де ауыз сумен қамтитын жоба құрылысы басталады. Алматының орналасу рельефі күрделі. Сондықтан жаңбыр суынан қалада 102 аумақты үнемі су басып қалатын анықталды. Жыл соңына дейін 56 аумақтың су басу қаупі жойылады. 12 коллектор қойылып, 75 шақырым арық жүйесі қайта жөндеуден өтеді. Су кәріз жүйесінің жұмысын қадағалау екі Алматы бірыңғай операторына беріледі.
Қарағанды облысының Ақтоғай ауданында қатты нөсер салдарынан жергілікті аурухана, мектеп және дүкенінің жертөлесі суға толған. Қазір мамандар жағдай қалыпты, қызыл судың сыртқа шығарылғанын айтып отыр. Мұндай жағдай небәрі бір аптада Қарағанды облысының екі бірдей елді мекенінде болған. Табиғаттың тосын мінез танытуының себебіне мамандардың пікірін әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы тыңдаған болатын. Ақтоғай ауылының тұрғындары елді мекеннің қақ ортасында нөсер жауын салдарынан осындай көлшіктің пайда болғанын көптен бері көрмеген. Небәрі бір сағатта мұнда бір айлық жауын шашын нормасы жауып, оның көлемі 16,4 миллиметрге жеткен. Ал осыдан үш күн бұрын осыған ұқсас жағдайды бастан өткерген Сенокосная ауылында жаңбыр суының мөлшері тіптен көп, 19 миллиметрге жуық. Бірақ синоптиктер бұл шілде айына тән қалыпты жағдай дейді. Егер көктем мен күзде жаңбыр 3 сағаттан артық тұрақты түрде тоқтамай жауып тұрса, жазда температура фронттары жылдам өзгереді. Салдардан қою бұлттың белгілі бір жерге нөсерлете салатын кездері табиғатта жиі кездеседі екен. В основном осадки идут за фронт. Негізінен жауын шашын суық фронттан кейін жүреді. Ыстық пен суық тоғысқан кезде бұлттар көбейе түседі. Мысалы, таңертеңгі уақытта бұлттар қою қара әрі біркелкі болса, түс ауа ол жаңбырлы болып келеді. Осының салдарынан барып жауының белгілі бір бұлт бар жерде ғана қатты құйып жауатынын байқаймыз. Нөсер жауының жау уақыты көпке бармағанымен құйып жауғандықтан қалың су жерге сіңіп үлгермейді. Сондықтан топан су жер бедеріне сай төменге сырғи береді. Мұндайда ойлы жерде орналасқан елді мекендер көп зардап шегуі мүмкін. Ол жер лайлы батпақты емес, қалыпты құрғақ болса да мұнша көлемді суда сіңіріп үлгермейді. Осы уақытқа дейін аталған елді мекендерде мұндай жағдай болмаған. Демек, бұл табиғаттың біз болжап үлгермейтін тұсы. Бұл бірінші кезекте мұндай жағдай қайталанса адамдарға зардап тимейтіндей іс-шара жасап, арық пен су ағарларды тазалау керек деген сөз. Табиғаттың мұндай тосын көрінісі қаншалықты жиі қайталанатыны толық зерттелмеген. Қарағанды өңірінде метеобақылау жұмыстары небәрі 90 жылға жуық уақыт жүргізіліп келеді. Сондықтан көптеген елді мекендер мұндай жағдайға дайын емес екені де ақиқат, дейді мамандар. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды облысы, Хабар 24. Елде егісті суару жүйесіндегі каналдардың жартысынан астамы ескірген. Салдарынан тіршілік нәрі тиімді пайдаланылмай ысырап болып отыр. Олқылықты жою үшін жауапты ведомство бірқатар жобаны қолға алған. Мәселен, 2019-2020 жылдар аралығында 1734 шақырым су арнасы жөнделді. Нәтижесінде 111 мың гектар суармалы жер айналымға қосылған. Енді 2025 жылға дейін республиканың 8 облысында 120 канал қайта жаңғыртудан өтеді. Осы мақсатқа 221 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Жоспар жүзеге асса, жыл сайын 8 миллион текше метр су үнемделеді. Егіс алқабы 2,2 миллион гектарға ұлғаяды. 9 су қойманы біз 25 жылға дейін саламыз. А негізінде 2030 жылға дейін біздің жоспарда 39 су қоймасын салу бар. Сол 22 су қойма жаңағы бағдарлама бойынша кезінде списокқа енгізілген, бірақ та кейбір өңірлерде ол жаңағыдай оның экономикаға, жаңағыдай ауыл шаруашылығына ықпалы аз болғаннан кейін жаңағыдай корректировка жасап, жаңадан 39 су қоймасына зерттеп Қазақстан бойынша барлық өңірлерді 39 су қоймасын салатын болдық. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.